Енді ата заңда көрсетілгендей, Қазақстан елі, Қазақстан халқы зайырлы, құқықты, демократиялы, көп ұлтты, унитарлы мемлекет деп айтамыз. Бұл жерде діни қатынаста ешқандай мемлекет шектеу қоймайды. Адамның діни ұстану еркіндігі, оны жариялау немесе жасырын ұстау адамға берілген заңдық құқық. Бұл жерде мемлекет қандай мүмкіндік беріп тұр? Яғни діни еркіндікте зайырлық принциптерді ұстанып отырмыз. Кімде-кім дінге қызығатын болса, оның өзінің еркінде қалдырып отыр. Яғни діни шектеуліктер бізде қарастырылмаған. Ал енді мемлекет араласады қай кезде діни жағдайлардың кейбір мәселелеріне құқық бұзушылық алып баратын болса, ол ұстаным. Яғни шектен тыс шығатын болса, заңдық нормалардан асып түсетін жағдай болатын болса, ол кезде мемлекет тағы да дін үшін емес, мемлекеттің, елдің тыныштығы үшін құқық бұзушылықтың алдын алу немесе болдырмау немесе жою бағытында ғана мемлекет сол позициямен ғана араласып, оны тоқтатуға мүмкіншілігі құқығы берілген. Ал жалпылама түрде кім қандай дінге сенем дейді, қандай бағытты ұстанам дейді, зайырлы, құқықтық, демократиялық Қазақстан мемлекетінде әркімнің өзінің еркіндігіне қалдырылған.